Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай Абай оқулары байқауына Қызылорда облысы, Арал ауданы, нөмірі 59 орта мектептің 3 А сынып оқушысы Құрманбекқызы Аяру «Жүрегім менің қырық жамау» өлеңін жолдаймын. Жүрегім менің қырық жамау. Жүрегім менің қырық жамау, қиянатшыл дүниеден. Қайтып аман қалсын сау, қайтқаннан соң әрнеден. Өлді кие кие жау, кімді сүйсе бұл жүрек. Кімі қастық, кімі дау, сүйенерге жоқ тірек. Кәрілікте тұр тақау, алдымызда айла жоқ. Қайғы сіздің бәрі сау, бізге онан пайда жоқ. Қан жүректі қайғылау, қайырыла кет сен маған. Қасиетін ойланау, қам көңілдің тынбаған.